Бұл жерге жиналған ұстаздардың дені аудандардан келген, бір ауданнан бірнеше ұстаз бар. Алдымен мерекелік шара басталмас бұрын ұстаздар көрікті алаңдарды аралап, демалыс орталығындағы салтанатты шараның дайындығын өткізді. Позитивті көңіл күйдегі ұстаздар ән салып, бірін-бірі оқу жылының аяқталуымен құттықтап жатты. Биылғы оқу жылында қиындықтар аз болмады. Су тасқыны кезінде ауыл мұғаліміне біршама салмақ түсті. Жыл бойы тер төктіңіздер, білім нәрімен сусындаттыңыздар. Өздеріңіздің шәкірттеріңізді алдарыңыздан талай шәкірттер түлеп, қазір мемлекетіміздің бір-бір кірпіш болып қаланып, мемлекетімізде әр түрлі салада жұмыс жасап жатыр. Еліміздің гүлденуіне, еліміздің өркендеуіне өз үлестерін қосып жатыр. Әр қайсыңызға бөлек-бөлек алғысым шексіз. Бүгін марапат егер атанған Әлия Оспанова Шалқар аудандағы Әлби Жангелдин атындағы жалпы білім беретін мектептің директоры. 500 бала оқитын білім ордасында білікті ұстаздар қатары көбейіп келеді. Әр ұстаз өз ісінің шебері. Нәтиже де жаман емес, ОБТ-дан жоғары балл алған оқушыларымыз да жеткілікті. Ұстаздар қауымының бірігіп атқаратын жұмысының нәтижесі, дейді мектеп директоры. Шалқар қаласының өзінде 9 мектеп бар. 2 гимназия, 1 лицей. Біз Әлби Жангелдин атындағы мектебіміз осыдан 2 жыл бұрын республикада үздік 100 мектептің қатарынан орын алдық. Облыстағы 5 мектептің қатарынан алдық. Бұл енді қазір мысалы Шалқар қаласының өзінде номер 3-ші жалпы орта білім беретін мектеп, тірек мектебі болып саналады. Бұл жаңағы тірек мектепке тартылған ауыл мектептеріне қала мектептерінің мұғалімдері сабақ береді. Сондай онлайн байланыста әріптестік жүріп жатыр. Облыста білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағына 33 мыңнан астам мүше бар. Биылғы жылды кәсіподақ лайықты еңбек жылы деп атаған. Оқу ағарту, ғылым және жоғарғы білім қызметкерлері салалық кәсіподағының құрылғанына да биыл 100 жыл толып отыр. Ғасырлық тарихы бар кәсіподақ ұйымы ұйымдастырған бүгінгі салтанатты шарада бірнеше мұғалімге еліміздегі шипажайларда демалуға жолдама берілді. 20 жас маман Бурабайға экспедициялық сапармен барып қайтатын болды. Мерекелік шараға қатысқандарға алғыс хаттар табысталды. Раушан Сисенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік.